наша Родина расправляет крылья, как беркут на голубом флаге нашей страны. Да здравствует Республика Казахстан! Праздник независимости придает нам силы и уверенности в достижении цели во благо нашей отчизны, будущих поколений и истории.
момента обретения независимости наш народ блестяще продолжает великую историю Казахстана новыми достижениями и успешными преобразованиями. Учителя нашего города доказали это не один раз. Несколько дней назад среди учреждений образования состоялся городской фестиваль-конкурс педагогических практик «Сохраняем традиции, работаем для будущего». В 5 номинациях педагоги нашего города показали инновационный методический подход, использование оригинальных методик и технологий и творческий педагогический потенциал. На сцену приглашается победитель в номинации «Язык, душа нации» Ибраева Нургуль Куантаевна, учитель казахского языка и литературы школы-гимназии номер 7 имени Беймбета Майлина. Қайырлы күн, құрметті әріптестер және бүгінгі жиынға қатысушылар. Еліміздің тәуелсіздігіне 30 жыл толды. Мәңгілік елді, мықты елді, мемлекетті жасаушы оның халқы мен тілі. Тіл халықтың ең басты құндылығы, ұлт мәдениетінің халықтық құндылықтың қоймасы. Ал қазақ тілі халықтың басты құндылығы деуімізге не себеп? Осы құндылықтар тілді сақтауға қаншалықты қабілетті? Ең бірінші құндылығы қазақ тілі әлемдегі ең бай тіл. Өйткені қазақ тілінің сөздік қоры 2,5 миллион сөзден тұрады. Түркі тілдердің ішінде ең байы қазақ тілі деген зерттеуші Платон Милоранский. Екінші тіліміздің құндылығы әдеби құндылығы. Біржақып Дулатұлы да тіліміздің атынан мен ақын, шешен тілмар бабаларының бұлбұлдай сайраған тіледім, мөлдір судай тазайдым. Жарға соққан толқындай екпіндедім, мен нар кескендей өткіредім деп ерекшелігін айтып кетті. Үшінші себеп қазақ тілі Қазақстан Республикасының мемлекеттік тілі. Тіл бар жерде ұлт бар, мемлекет бар. Мемлекеттік тілді білу әрбір қазақстандық азаматтың парызы. Біздің мектебімізде Ли Марк 1000 бала республикалық сайысының жеңімпазы. Қазақтың домбырасында қазақ күйлерін дәріптеп жүрген мемлекетіміздің патриот азаматы. Марктың соңынан башқұрт қызы Киргизбаева Альмира Ансар қызы және Әзербайжан қызы Есоян Қазал Захар қызы білім алуда және мемлекеттік тілге деген сүйіспеншіліктері, құрметтері ерекше. Төртінші себеп Қазақстанның болашағы қазақ тілінде. Тілді дамытуда 3 негізгі фактор әсер етеді. Біріншісі оқу-ағарту мекемелері, екіншісі қоршаған орта және ата-ана. Біздің болашағымыз біздің мемлекеттік тілімізде. Сондықтан одақ аясында көп істер атқару керек. Бесінші себеп ата-баба алдындағы қасиетті парыз бен тарих. Тілімізді көздің қарашығындай сақтау, оған құрмет көрсету, ата-баба алдындағы қасиетті парызымызбен бірге отанға деген сүйіспеншілікті оятады. Тіліміздің мәнін, мәртебесін, мәдениетін, құндылығын осы күйінде келешек ұрпаққа жеткізу біз үшін үлкен парыз аманат. Алтыншы себеп білімнің бәсекеге қабілеттілігі тілден басталады. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев сөзінде қазақ тілін білу бәсекеге қабілеттілік өлшемі деп дәлелдейді. Бәсекеге қабілетті елді қалыптастыратын әрине бәсекеге қабілетті жастар. Мектебіміздегі жеңімпаз оқушылар қазақ халқының батырлық эпостарын насихаттау, елдік пен ерлік, рухын, намысқой, қайсарлық қасиеттерге баулуда өз үлесін қосып, олимпиада, мәнерлеп оқу, ғылыми жұмыстар арқылы бүгінгі жастардың ана тілін шұбарламай сөйлеуі, қазақ тіліндегі сөздердің аударма жұмысы, ұмыт қалған қазақы сөздерді жарнамалау, тағы да басқа тіл тазалығы туралы жұмыстарды сәтті қорғап, жастарға тілдің құндылықтарын, тілді сақтау қағидаттарын жеткізіп жүр. Менің ана тілім, менің елім деп жүрген патриот ұландары барда еліміздің болашағы жарқын екені мәлім. Жетінші себеп келешек ұрпақ үшін. Ата-бабамыздан мұра болып келе жатқан 3 асыл қазынамыз, елдігімізді, ұлан байтақ жерімізді, қасиетті де бай тілімізді аман сақтап, болашаққа мұра етіп қалдыру біз үшін үлкен аманат. Қадыр Мырзалиев, бала тілі болмаса ана тілі бола алмайды ешқашан деген екен. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев та елдіктің 7 тұғыры қағидатында
алғашқы қағидат ретінде ел тәуелсіздігін қойды. Тілде жоқ тәуелсіздік, елде де жоқ. Тіліміздің абыройы асқақтай берсін. Тәуелсіздігіміз мәңгі болсын. Рахмет сізге. Рахмет. Номинация «Образованная нация. Успех Казахстана». На сцену приглашается победитель, учитель физики и информатики школы-гимназии номер 10 Косынская Анастасия Ивановна. Пожалуйста. Уважаемые участники торжественного мероприятия, в современном мире человек становится главной ценностью любого государства. Прослеживается тенденция к повышению качества образования на всех его уровнях. Образованное население – это ключ к экономически и социально развитой стране, где роль педагога в получении качественного образования школьников выходит на новый уровень. Учитель больше не является транслятором готовых знаний, определенных умений и навыков. Основная цель его работы – создание условий для формирования конкурентоспособной личности. Любой учитель знает, что в коллективе учащихся есть разные ученики по уровню знаний, по скорости восприятия материала, по заинтересованности в обучении. Я, как учитель предметов естественно-математического направления, могу с уверенностью сказать, что точные науки являются и всегда являлись более сложными для понимания обучающимися. И передо мной встала задача, как же заинтересовать ученика изучением таких предметов, как физика, химия, математика. Ребенок, особенно в подростковом возрасте, ищет себя, пытается самоопределиться. Поэтому его так влечет яркая жизнь в социальных сетях. Там он пытается показать себя миру, стать успешным. Как же конкурировать с яркими картинками в соцсетях, играми, видеороликами, мессенджерами? Думаю, следует сделать их помощниками в учебном процессе. Привлечение обучающихся к разработке и составлению контента по определенной теме урока мотивирует учеников на осознанное обучение и демонстрацию полученных знаний, стимулирует на углубленное изучение предмета. Мы знаем, для того, чтобы побудить ребенка к действию во время обучения, нужно помочь ему стать успешным в этой области. А следовательно, одним из главных факторов деятельности учителя становится создание ситуации успеха для каждого ученика, уверенности в своих силах и возможностях именно здесь, на уроке, а не в виртуальном мире. Для реализации данной задачи необходим достаточно высокий уровень цифровой грамотности самого педагога. Цифровые технологии имеют высокую тенденцию развития, и мы, учителя, стараемся быть компетентными в области их освоения. Это позволяет нам сегодня уверенно пользоваться онлайн-ресурсами на портале дистанционного обучения, для непрерывного развития профессионализма участвовать в методических онлайн-мероприятиях, получать высшее послевузовское образование в дистанционном формате. Казахстан идет в ногу со временем и поддерживает развитие цифровых технологий во всех сферах жизнедеятельности общества. Политика государства нацелена на то, чтобы молодежь Казахстана успешно реализовывалась в современном мировом сообществе и предоставляет в образовательном пространстве для этого все необходимые условия. Открываются IT-кабинеты, STEM-лаборатории, цифровые библиотеки, разрабатывается широчайший спектр образовательных платформ. И наша задача, как педагогов, правильно распорядиться этими ресурсами, интегрируя их в современное образовательное пространство. Спасибо. Спасибо. Для награждения на сцену приглашается заместитель руководителя отдела образования города Рудного Юдина Наталья Ивановна, пожалуйста. Отдела образования города Рудного награждаются Ибраева Шолпан Канатовна, методист по организации досуговой деятельности, Дворца развития и творчества детей и молодежи, педагог духовно-нравственного, активного, креативного педагогического творчества. Ее имя включено в книгу достижений молодежи Казахстана, посвященной 25-летию независимости Республики Казахстан. Саежанова Гаухар Багитовна, учитель географии Качарской общеобразовательной школы номер 1.
Каждый ее урок проходит на хорошем организационно-методическом уровне, отличается четкостью, доступностью каждого этапа. Она хорошо понимает, что учитель может учить других только тогда, когда сам отлично знает свою работу и постоянно совершенствует свое мастерство. Кембаева Жанамкүл Сарваровна, номер 15-ші жалпы білім беретін мектебінің математика және физика пәнінің мұғалімі, зерттеуші педагог. Ол еңбек жолында талай жетістіктерге жетіп, мектепшілік, облыстық және республикалық сайыстарға қатысып мектептің абыройын көтеріп жүрген ізденімпаз ұстаз. Қалалық білім бөлімі ұйымдастыруымен өткен Ыбырай Алтынсариннің педагогикалық идеялар білім мазмұнын жаңғырту жағдайының үддесін эсседен конкурсынан 3-ші орын алды. Спасибо, Наталья Ивановна. Тәуелсіздіктің тал бесігінде тербеліп, құран қысып қалықтаған көк аспанымыздың астында баянды да бақытты ғұмыр кеше берейік. В этом мире у нас есть лишь одна родина. Это Казахстан. На сцену приглашается победитель в номинации «Молодость, интеллект, инициатива» Скосарева Екатерина Александровна, воспитатель детского сада номер 12. Пожалуйста. Уважаемые участники торжественного мероприятия, успех не приходит к тебе, ты идешь к успеху.
Я думаю, что эти слова могут стать девизом для всех молодых педагогов. У каждого человека есть свой путь, дорога, которую он выбирает и идет по ней к своей цели. Мой путь – это сознательно выбрать быть педагогом. Моя цель – быть успешным в своей профессии. Сегодня мы, молодые педагоги, берем на себя ответственность за обучение и воспитание следующих за нами новых поколений. Это возможность дарить знания, учить мыслить, пробуждать в юных сердцах интерес к познанию мира. С первого дня моя педагогическая деятельность связана с воспитанием и обучением детей с особыми образовательными потребностями. Реализация права детей с особыми образовательными потребностями на образование рассматривается как одна из важнейших задач государственной политики, не только в области образования, но и в области демографического и социально-экономического развития Республики Казахстан. Организация инклюзивного образовательного пространства с целью обеспечения эффективного коррекционно-развивающего сопровождения детей позволяет мне, как молодому педагогу, реализовать в полной мере свою педагогическую инициативу и творческий подход. Важным моментом становления меня как специалиста стало то, что я нашла поддержку в своих педагогических начинаниях в команде инициативного, творческого коллектива единомышленников детского сада номер 12. В канун 30-летия независимости Республики Казахстан каждый казахстанец, патриот своей страны, задается вопросом: что же я делаю для развития моей страны? Могу с уверенностью ответить: я нашла свое призвание – воспитывать подрастающее поколение, будущее нашей страны. В древней легенде говорится: когда родился первый учитель на земле, к его колыбели спустились 3 богини, и сказала первая: ты будешь вечно молод, потому что с тобой всегда будут дети. И сказала вторая: ты будешь красив мыслями и душой, потому что нет благороднее призвания, чем дарить свое сердце детям. И сказала третья: ты будешь бессмертен, потому что ты продолжишь свою жизнь в своих учениках. Мы, молодые педагоги, постараемся продолжить славные традиции наших наставников и гордо нести звание педагог. Спасибо за внимание. Спасибо. Для награждения грамотами на сцену приглашается руководитель методического кабинета городского отдела образования Нуштаева Ольга Петровна. Пожалуйста. Грамотами отдела образования города Рудного награждаются Казбулатова Карина Насибулловна, руководитель планово-экономического сектора отдела образования города Рудного. За время трудовой деятельности зарекомендовала себя как грамотный специалист, ответственный работник, осуществляет организацию работы планово-экономического сектора, руководит работой по бюджетному планированию с целью достижения наибольшей эффективности работы организации. На сцену приглашается Горбунова Мария Вадимовна, учитель истории основной средней школы номер 20, творческий, инициативный учитель, постоянно совершенствующий свое педагогическое мастерство, делится опытом работы через участие в конкурсах и конференциях с коллегами республики, области и города. В республиканской олимпиаде среди учителей научно-методического центра ПРОК-КЗ заняла 2-е место. Давайте поаплодируем. На сцену приглашается Калинина Татьяна Александровна, воспитатель ясли сада номер 5, компетентный, отличающийся широким кругозором творческий педагог. В каждодневном общении с детьми она эмоционально, внимательно, добра по отношению к каждому ребенку, находит наилучшее практическое применение способностям, ищет новые методы и приемы, которые помогают ей при работе с детьми. На сцену приглашается Искентирова Гульнас Алматовна, молодой, активный воспитатель ясли сада номер 9, методически грамотно руководящий воспитательным процессом. Как на занятиях, так и во время режимных процессов стремится, чтобы детский сад стал для детей тем местом, в котором каждый ребенок чувствует себя комфортно и непринужденно. В своей работе использует современные инновационные технологии. Спасибо. Еще раз поаплодируем давайте тем, кто получил заслуженные награды. Наше государство еще очень молодое. И все лучшее у него, как и у нас,
впереди. Именно от молодого поколения зависит, каков путь Казахстана в будущем. У нас молодых впереди года, и дней золотых много для труда. Наши руки не до скуки, для любви сердца, до которой нет конца, для любви сердца, до которой нет конца. У сердца твоем, как родня живу, навеки вдвоем и любовь и труд. Наши руки не для скуки, для любви сердца, до которой нет конца, для любви сердца, до которой нет конца. У нас молодых впереди года, и дней золотых много для труда. Наши руки не до скуки, для любви сердца, до которой нет конца, для любви сердца, до которой нет конца. Пусть сердце найдет молодую вновь, 100 тысяч забот и одну любовь. Наши руки не до скуки, для любви сердца, до которой нет конца, для любви сердца, до которой нет конца. Бәрекелді. Кең байтақ көз жетпейтін жерім менің, таулы орман жасыл жайлау көлім менің. Бүгінде бар әлемге даңқың жетті, тәуелсіз Қазақстан елім менің. Қазақстан ынтымақтастық пен бірліктің нышанадай жарқырап тұр. Алтайдан Атырауға, арқадан Алатауға дейін созылған қазақ даласында ынтымақтастықтың аты туды биікке көтеріп, өзге ұлт өкілдері де мекендейді. Мы все равны, но мы один народ. Мы будем бережно беречь традиции и благополучие нашего Казахстана.
Браво! Еще раз аплодисменты ваши.